Әрине, әлемдегі ең мықтылардың жиналған жарысында әрбір кездесу оңайға соқпайды. Алдындағы кездесулерін көрдік. Доминикан боксшысын мықты деген боксшыларды ұтты. Өзіміз қандасымыз қытайлық Тоқтарбек тұтты, басқан ұтты. Соның бәрін қарап, зерттеп, алдыға бармай, өзін шақырып, керек жерде нақты соққылар ұру керек екенін айттық. Тапсырманы толық жақсы орындап шықты. Былай айтқанда, біраз жігіттердің жетпеген, кеткен есесін қайтарды деп ойлаймын. 3 раунд бойы 3-2 берді. Қалай төрешілер тағы да жерде басып отыр ма, жоқ сонда жекпе-жек? Енді оған мен қазір жеңісті бергеніне қуанамыз. Енді финал ғой. Финалға да жақсылап дайындалып шығамыз, тыңғылықты бар күшін сала